Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз сіздермен бірге екінші бөлімді бастаймыз. 6-шы сынып Атамұра баспасы ұлттық және отбасылық құндылықтар. Үй тапсырмасын қазір біртіндеп орындайтын боламыз. Ықтимал жауаптармен сабақтың түсіндірілуін, тапсырманың мазмұнын, шартын ұғынатын боламыз. Алдағы уақытта бұл видеолардың жалғасы табу үшін каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Егер белсенділіктеріңіз жоғары болатын болса, видео ары қарай да салына беретін болады. Кеттік, ендеше бастайық. Бірінші тапсырма бұл оңай. Екінші тапсырмада бізде ереже, жалпы екпін туралы. Екпін ударение бізде 4 түрі бар: сөз екпіні, ой екпіні, тіркес екпіні, дыбыс екпіні. Сөз екпіні бір сөздің көтеріңкі дауыспен айтылуы, дыбыста бір дыбыстың, дауысты дыбыстың созылып айтылуы, мысалы тамаша, жарайсың, керемет деген көңіл күйді білдіретін сөздердің бір дауысты дыбыстың созылып айтылуы. Тіркес екпіні бір тіркестің созылып айтылуы. Қазір оны тапсырма барысында ары қарай түсініп алатын боласыздар. Кеттік. 5-ші тапсырма. Туып өскен жеріңді ата-бабаларының мекенін көркейту үшін не істер едің? Жауабыңды өмірлік жағдаяттармен байланыстыр. Бұл ықтимал жауап. Өз елін, өзінің кіндік кескен туған жерін, ана сүтімен дарыған туған тілін сүймейтін адам жоқ. Менің туған елім Қазақстан. Даласы, таулары, биік, өр, халқы мейірімді, ғажайып өлке. Республиканың өз алдына дербес мемлекет болып тәуелсіздігін алғанына биыл 28 жыл толғалы отыр. Осыны ойласам, кеудемді үлкен қуаныш сезім кернейді. Менің елім көркейе түсу үшін не істеуім керек? Оған жауап беру қиын, бірақ қайда болмасам да, немен айналыссам да, менің барлық еңбегім мен күшім туған жерімнің гүлденуіне арналады. Келесі, мәтінді екпін қоя отырып оқы. Яғни жаңағы мәтінді екпін бойынша біз оқи алуымыз керек. Бізде екпіннің қалай жасалатыны мына жерде көрініп отыр. Келесі, жаңағы бізде мәтін берілген, мына мәтін. Осы мәтіннің дұрыс емес ақпараттарды келтіру керек. Бізде Қазақстанның жері кең байтақ табиғаты көркем туралы айтылған. Бұл дұрыс па? Дұрыс. Демек осыған плюс қоямыз. Еліміз Еуразияның орталығында орналасқан ба? Иә, орталығында орналасқан, плюс қоямыз. Қазақстан көп ұлтты тәуелсіз мемлекет туралы айтқан ба? Жоқ, бұл туралы айтып тұрған жоқ. Оны біз бірінші мәтіннен қарап көрейік. Көп ұлтты тәуелсіз мемлекет, ол туралы айтылған. Демек, бұл бізде бұл да дұрыс болады. Қазақстанның халқы 15 миллион бұрыс. Бізде 15 миллионнан асу туралы айтып тұрған жоқ. 5-ші немесе жануарлар өсімдіктер көп. Бұл да бізде дұрыс. Яғни бізде 3 жауап дұрыс, 4-ші дұрыс, 1 жауап қана бізде қате. Келесі. Мәтіндегі негізгі ақпараттарды 3 сөйлеммен түйіндеп жазыңыз. Бұл да бізде үлгі ретінде берілген. Менің отаным Қазақстан, мысалы карточкаға менің отаным Қазақстан немесе Қазақстан өте ғажайып өлке деп жазуға болады. Екінші, Қазақстан көп ұлтты тәуелсіз мемлекет, яғни мәтіннен аламыз, иә. Қазақстан өте ерекше, бірлігі бекем мемлекет деп алуға болады. Және соңғысы, оның жері шөбі шүйгін, табиғаты таза, қалалары сондай әдемі деп осы 3-ші кестеге жазуға болады. Осымен тақырып сабақ аяқталды. Егер қоятын тағы сұрақтарыңыз болса, төменге қалдырсаңыздар болады. Белсенділіктеріңізге қарай алдағы уақытта видеоларды салатын боламыз. Сол үшін барынша белсенді болып, лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта егер белсенділіктеріңіз жоғары болса, міндетті түрде сіздермен бірге видео тақырыптарға, әр тақырыпқа тапсырмалардың жауаптары мен түсіндірілуін сабақтарды салатын боламыз. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.